Бұдан былай қала әкімі Әсет Исекешев жұмысына таксимен қатынайды. Тек әкім ғана емес, қарамағындағыларда қарапайым көлікке отырады. Ал шенеуніктерді таксопарктың көліктері тасыйтын болды. Қала әкімінің жүргізушісі кез келген адам болуы мүмкін. Таксопарк басшы мінетін көлікті немесе жүргізушіні ауыстыра алады. Әкім демалып жатқанда ол жүргізуші басқа да таксистер секілді өзге ұйымдар үшін жұмысын жалғастыра береді. Маңына басқаны жолатпайтын Астана қаласы әкімдігінің автотұрағына қарапайым адамдар да көліктерін қоя алатын болады. Жаңа жоба бойынша 5 жылға келісімге қол қойылды. Жалпы такси құны 2 миллиард 71 миллион теңгені құрайды. Яғни әкімдіктің шығындары 20%-ға азайған. 5 жылдың ішінде қала әкімдігі жаңа автомобильдерді сатып алмайтын болады. Яғни осы жерде де үлкен үнем болады. Басқасы, қазір қолымызда бар 60-қа жуық автомобильдерді біздер акиматтың бағыныстағы компанияларға таратамыз, яғни полиция қызметкерлеріне береміз, мектептерге береміз.